Хей, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрлы KZ арнасы. Бүгін біздер мынау 99 ночи в лесу деген ойынды жалғастыратын боламыз. Сол төртінші бөлім, төртінші бөлім. И түсіргім келіп кетті да қатты. Осы ойын ұнайды маған, жаман түсіргім келе береді. Мына біреуіне қосып кетейік. Әлі қосыла алмаймыз ба, не? О, бәсе. Бәсе, осы ойынды ойнағым келеді. Видео түсіргім келеді осы ойынмен. Давайте төртінші бөлім шығарайық. Шығардым сөйтіп. Бүгін біздер ұзақ өмір сүруге не істейміз? Ұзақ күн өмір сүреміз бұл жолы. Мен неғып сыртын алып қалдым, жынды ма? А, бәсе. Ішіне кіріп, мен қайта сыртына шығарып жіберген ғой. Давай, 99 выживите. 99 күн өмір сүрсек не болады соншалықты? Ештеңе болмай ма? Жүгір. Давай. Давай. Бәрін шап, давай, ағаштың бәрін, ойбай. Не болып кетті? Давай, давай. Ойбай, бәріміз шапқылап жүрміз ғой, қырылып. Кім бір шығады, сол бір шығады. Ай, менікі алып отыр ғой анау кәдімгідей. Не болды? Шығарып жіберіпті екен бізді. Достар, біз шығарып жіберіпті екен. Ой, білемін, мен кірдім ішіне. Қалай айналды, е? Қиын ғой. О, төртеуміз бар, төртеуміз. Мен бүгін көп күн өмір сүруге. Давай, басай. Не ұзақ болды, қазір шығып кетемін, міне. Ай, бой, блин. Ей, қайтадан кіре саламыз, оңай ғой. Блин, осындай да, осындай бар. Roblox. Осы сіздерде де шыға ма? Маған да шыға береді әйтеуір. Өзінен өзі. Ей, блин. О, біреу. Давай, мен бірінші кіремін. Ә, бір өзім өмір сүре берейін ба или? Достар, бізге 99 күн өмір сүру керек, бірақ өмір сүре алмадым, бірақ төрт баланы хотя бы құтқару керек бізге ше. О, бес адам болып шықтық. Біреу, біреу шығып кетеді ше, біреу шығып кете береді арасында. Обязательно біреу шығып кетеді да бізден. Осы басталып жатқан кезде. Шықпашы, пожалуйста. Уф, нормально. Бесеуміз ғой, иә? Аха. Мынаны интернет қумайтын сияқты ше, өйткені бірден шықты ғой. Ей, балтан ол. Ой, қайда ағаштар? Ағаш аз ғой что-то. Или олар спавниться ете ма? Опа, ойбай, уже толтырып тастадым ба? Давай, бәріміз қосып тастайық та, алып келіңдер. Ә, қоспа, қоспа, қоспа. Ей, жындысың ба? Или қосса бола ма? Ол лақтырып жібереміз. Или бола ма, не қосса? А, өзі қосыла беретін шығар, иә, иә. Давай, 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 ұр. Айтпақшы, бізге үшінші күнге жақындап, үшінші күнге жақындап қалды. Баланы құтқарсақ болады уже. Бірақ бірінші күнде ешкім баланы құтқара алмайды, өйткені бәрі жабылу керек, сол кезде ғана құтқару мүмкін. Бір ағаш қалып тұр ма? О, красавчик. Соңы ма? Толтырып жібере салайын. Бала қайда? Тоқсан, бізге баланы тек қана құтқару керек. Қой, баланы құтқару керек деп тұр ғой. Мына жақта 99 күн өмір сүру негізі не обязательно емес. Бізде баланы құтқару обязательно. Шетте дейді. Көрейік шал. Мен на мен ақ өлтіремін ғой мен оларды қазір. Қайда екен? А, міне, таптым. Бірақ бізге бір-ақ қасқырды істеу керек. Мынау жүр ғой. Бері кел. Ойбай, екеуі қалып кетті ғой. Біреуін қалсаңдаршы. А, бәсе, екеуін қалмаңдар, ей, біреуін қалыңдар. Ой, біреуін қалдыршы, тиме. Мә. Істей алмай аттым ма, не білейін. Ана жоқ болып кетті. Біреуін өлтірдім. Бізге енді төртеуін өлтіру керек, төртеуін. Жаңбыр жауса, бізге қиын болады. Адамдар шығып кетпесін, бірақ шығып кетсе, бізге жаман қатты қиын болады. Мынаны алайыншы. Уа, өлтірдім. Көбек қалып келе жатыр мен. Қалады. Қашайық құрсын. Ана қасқыр көрінбейміз ба екен? Көрмейміз ғой, иә? Аха. Сал. Блин, жеп қойдым. Блин, жеп қойдым, өлемін енді. Ойбай, ана жақта темір жатыр екен, мақала. Ночь приближается. Давай, қаш, давай, давай, давай. Түн болып кетіпті. Мен уже екі қасқыр өлтіріп тастадым. Давай. Сал бәрін. Тек қана тамақ алып келдім, тек қана. Да, ағашты алып келу керек. А бірақ ше, беске көтеру қиын болады. Жаман қиын болады беске көтеру. Аз ақ адам көтерген ме? Давай онда. Давай, давай, давай. О, алты, давай. Жеті жасап жіберейік та, біреу жасап салайық. Опа. Егер ойбай, енді жан бермей, жан жан кетпейді ме? Опа, оп. Мм. Бірінші күнде осыны жасап алдық. Мына баланы уже екінші күнде құтқарамыз точно. 100% айтайыншы, баланы ертең құтқарамыз, точно айтамын. Өткен болады уж. Үш ақ қасқыр алып тұр. Темір алып келу керек, ана жақта темір бар еді жаңа, радио. Оны да алып келу керек. Қарным. Ой, блин, жүгіріп тұр екен ғой, бәсе. Неғып қарным ашып жатыр десе. Қарамаппын ғой жүгіріп жатқаныма. Отыру жоқ қой мына жақта ше, отырып алып. Ағашта тез өссе ғой. Ағаштардан қорған аламыз ғой бүкілін істеп. Ой, мынау шықты, азан болды ма не? А, сен шықтың. Бұл түннің ортасында шыға береді екен ғой. Күнге. Опа, болды, келіңдер, қасқырлар, өлтіремін сен біреулерін. Екеуіңді де өлтіремін өзі. Қаяқтасыңдар? Мына қасқырша жақын отыр екен. Мә, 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 мә. О, торговец келеді дей ма? О, торговец. Ойбай, жеп аттым ғой, бәрінен жындым ба? Жизнь бекер кетіп жатыр. Екеуін жеп қойған ғой мен. Енді біреуін келе күтеміз енді. Күтеміз енді, оттың қасына барамыз, қай жаққа барамыз? Блин. Е, мақұл, бәрібір де екеуін өлтірейін деп жатырмыз ғой. Аяқта үй бар екен. Кетші бас. Не түседі екен? Хороший мешок түседі деп біліп тұрмын ғой. 100% екен, хороший мешок түседі. Хороший мешок, давай. Давай, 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 давай. Хороший мешок түседі. Біліп тұрмын ғой, бәрін білемін ғой. Ой, блин, қасқыр да бар. Қақта қаққа жоқ қой. Блин, кетші ба, тура астында тұр ғой. Алдым ба, тура астында тұр. Неге секіріп кетпейсің ба? Давай, давай. Давай. Мен біліп тұрмын, мен хороший мешок шығады, мен білемін ғой. Жоқ, фонарик. Кет, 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 кет. Ой, дым жоқ. Ой, дым жоқ па мына жерде? Револьвердің патроны басқадай қаш қуып келе жатыр анау. Жаңағы біздің қасымыздағы ағаш қайда? Жизнь әлі толған жоқ па, не бәле? Салшы бәрін. Сал. Ой, кеш болады деп айтқан жоқсың ба? Давай тұр. Ағашты мен тастап тастайыншы. Ойбай. Мынаны тастама. Керек емес маған, тек қана ет керек. Кеш ал. Уф, е, кішкентай жүзім ғой де. Ана мен қазір бір ұрғанда өлемін. Хотя бір ағаш тауып кетіп аламыз. Е, бар, өлтірме сен. Мен өлтіремін. Өлтірмей мақұл ма? Барма, иә? Алма, иә? Ойбай. Өлтірмеші оны. Өлтірмеші, өзім ақ өлтіремін бәске. Кілтті мен өзім ашамын. Балам, мен құтқаруым керек. Алма, мақұл ма? Жата мен қазір. Құтқарма баланы, өзім құтқарамын. Құтқарсаң ше? Мақұл, өзім білші. Өзім ақ келемін ғой. Бұл уақыт босқа кетті ше. Ой, ана бәрі келеді, өйткені түн батады. Мына ағаш неғып неғып ойлансыңдар, неғып онысы жақ. Ой, жоқ. Тамақтан отарын алып келдім сендерге. Келіңдер. Бірақ бәрін өзім жеп отырмын ғой. Қоянды өлтіріңдер да, қояннан бірдеңе шығады. Аяқ. О, блин! Салып алшы, жоқ па анау? Хороший мешок болатын еді. Кім ысқырып жатыр екен? Теуіп жіберемін бірлер, бір. Теуіп жіберемін, кім ысқырып жатыр? Пысқырмаңдар, пысқырмаңдар. Жел тұрып кетеді қазір. Ойбай, мына екеуі данс билеп кетті ғой. Бір данс. Сал бәрін. Ей, қалай істемей қалды? Қалай? Точно ішінің бәрі ағаш па? Бәсе? А, бәсе, прочный анау бар ғой ішінде. Не істеп жатыр, а? О, не отырсың? Мен өлем деп тұрсың ба, кел ал. Өлем деп тұрса кел. Көрдің ба, өзі ақ біздің базамызға келіп жатыр. Өлем деп. Секіріп жатыр, көрдіңдер ма? Өлем, мен өлтір деп. Мә, онда өлтір. Қашан дамиды мынау? Бәрін пісіре береді. Ой, блин, ендірген бас жерім. Ой, қашан азан болады? Ананың бәрі қайда? Бір өзің ба? А, ой. Мынау кім е? Бұл жай жүр ма? Как теуіп жүремін біз алысқа. Алматыға қарай ұшып кетесің деп. О, азан болды. Азан, азан деп айта беремін. Ей, жаңағы не қайда? Аха. Опа. Баланы құтқарамын. Бала, күте тұр, күте тұр, сені құтқарамын. Мына үйде айтпақшы көре салу керек еді, мақұл. Бір бізге бірінші баланы құтқарып алу керек. Баланы құтқарамыз да. Блин, баланы алып кетті ма, болды ма, алып кетті ма баланы? Алған жоқ, алып кетті ғой. Блин, баланы алып кетті ғой. Енді үйге олар апаратын шығар енді. Блин, керек емес қой маған, бекер келдім ба? Хотя еті де жоқ қой, етімен бірге алып кеткен ғой. Ойбай, мына жақта темірді ұмытып кеттім ше. Темірді ала салу керек мына жақта. Осыны алмай жүр. Бүкіл көріп жүр да, көрмейтін жерде тұр. Бірақ ешкім алмай жатыр. Үйге кірейік. Ой, мына үйде де екен алып тастаған. Бәсе, алынған. Ой, дым көрінбейді ғой. Давай. Блин, фонарь шыға беретін ес. Түсіндің ма? Екі сандық болғанда ғой. Блин, дымсыз айтып жатырмын. Ештеңке жоқ менде. Ештеңке жоқ. Ештеңке дегенде біраз зат бар. Ана айтпақшынан бере салу керек еді да. Темір әкеліп тұрмын ғой еще. Ұялмай, бетім қызармай десең да. Осы баланы табу керек бізге. Бұл бала бірақ бізге әлі көрінбейді. 600 ақ метрде көрейікші кәні. Көрейік кәні. 800 метрде болатын еді ғой, аса кетсе 700 метрде. Не аз ақ болып қалды. Құтқара бола ма не? Бұл 400 метр, 200 ақ метр алыста тұр дейді. Көрейікші кәні. А, жоқ екен ғой да. Мына оғлым емес еді, жаңағы баланікі. Мына жаққа ешкім келмеген ғой. Ешкім. О, канистрный бензин бак. Болды, бір қазір отын ұстап алады, одан кейін баланы құтқарамыз. О, тағы да шықты. Не бәле мынау? Күшті ғой. Мен жолым болып кетті, достар. Тағы шықса да. Тағы шықпайды енді. Ой, вентилятордың несі болды ғой. Блин, кеш батты, кеш батты. Қазір қайтадан келемін мына жаққа болып. Мына жақтан біреу ашып мен ашыппын ғой, айтпақшы. Мына неғып келмеген? Тура қасында жүріппін ғой. Жүгір енді, мен отты давай жағайын деп жатырмын. От жағайын деп жатырмын. Менде екеуі бар ғой. Мен үлгермей ма? Көп несіне айттым ғой. Кімде винтовка бар, е? На! Жақсы дамыттым мен. Канистрмен бензин бағып келдім. Ананы бекер жақтым ба мен? А, ой, нормально екен ғой. Енді канистрмен бензин бағып келсе, пайдасы тимей қалады бізге. Вообще пайдасы тимейді. Одан да мықты керек қой. Ема, 20-сын жасап тастадыңдар ма? Мен жасай салайын бәріне мақұл ма? Жоқ, болып жатырмын бәрін. Хороший мешок қайдан таптың, маған берші. Бүкілінде хороший мешок бар ғой. Е, бүкілі. Ей, менің затым қайда? Кроличная ногам қайда менің? Мынау емес па? А, міне тұр екен ғой. Все, слышь, құрсын. Давай. Блин! Қойыңызшы. Өте аламыз ананың ішінен. Адамдар өте алмау керек қой ішінен. Мына екеуін тура қойған ғой бір-біріне. Дым көрмейді екеуі. Да. Уж почти жабылайын деген базамыз. Кеттік енді. О, как раз азан болып жатыр. Кейін баланы құтқарамыз да. Кеттік, баланы құтқарамыз. Бірақ бізге ана айтпақшы, ата ма, ата ма, кім еді? Бір шал бар ғой. Шалға затын бере салайыншы. Білемін, шал болатын. Жей, шал, саған затын берейін деп жатырмын. Саған зат беремін. Бірдеңе, кроличная нога деген затты. Шықсай, давай, шық. Ой, блин, қарным ашып кетті уж. Ой, ударить деп болған. Жеш, уже ты голодный шығады уже маған. А, бітті ма? А, жоқ па? Е, қайда шығасың, ата? Ой, ата, мата. Матасың ба, несің? О, кроликка ма? Ой, темірден жасасыңдар оданша ловушка. Қайта аналар тез өлтіреміз, атпай ақ. Алдап жүріп өлтіреміз, алдап. Бә. Айтпақшы, алыстағы үйлерге де кіріп кету керек. Чего? Мынау не мынау? Екеуі бір-біріне қол қойып. Мынандай ағаш көрдіңдер ма? Арасы кішкентай ғой, арасына өтіп кете алмайсың. Ойбай. Жина, жина, жина. Мыналарды хороший мешок тола ғой. Менде жоқ қой почти. Ой, ой, дымға жарамай қалды. Ананың бәрін қайдан тауып жүрсіңдер, е? Шал шықпай жатыр ше. Бәле кет. Мынаны алшы, мынаны. Хотя бы маған револьвер шықпай жатыр. Ана баланы құтқаратын едім. Мен ана баланы құтқара алмаймын, үстінде. Мен өткенде дұрыс емес старый топор ғой. Айтпақшы, мына үйге мен неғып кіріп қойдым, айтпақшы, мына. Мен қаяққа бармадым, қаяққа бардым, соны білмей жатырмын. Сөйтіп, одан кейін айттым ғой, сол көп адаммен ойнасам. Я, правда, Давай, ішіне шықшы, пожалуйста, хороший мешок. Давай. Ебать! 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 Жина! Ойбай, жина, Керісінше, олардың емес, менің жолым болып кеткен сияқты ше. Так, күте тұрыңдар, бізге шабуылдай беріңдер. Қалай шабуылдасаңдар да, шабуылдай беріңдер. Тек қана қатты сен қарама маған, иә. Оп, оп, қаш, жүгір, кеш болмағасын. Ночь приближается деп айтпашы. Мен алып келе жатырмын, не алып келгенмін, не алып келе жатқанын білмейсіңдер сендер. Бірақ олар толтырмайды до конца или кішкене қалса толтырады. Кішкене қалған жоқ екен. Өте, өте, тастама ешқайсысын, өткізе салшы. Қош, біліп тұр ғой келетінін. Сал бәрін. Менде не бар екенін білесіңдер ма сендер? Бәріне ловушка жасаймын, ловушка жасаймын, жасаймын, жасаймын. Ой, ой, ой. Қой бәрін. Ой, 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 қой бәрін. Менде револьвер бар ғой. Что там, өлтіріп тастадыңдар ма? Ой, атамын, давай, атам. Кімді атам, кімді атайын? Ой, ататын зат қалмады ғой. Блин, қарным ашып кетті менің. Не бар? Блин, естіп тұрсыңдар ма? Өлемін мен қарным ашқаннан кейін. Өлтір бәрін. Ал. Давай, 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 вот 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 вот, все можно. Есть, есть. Ули, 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 ули. Ертемеңізшіңдер, мен өзім қарным ашып кетемін. Жеме, жеме. Бала, сен енді шықтың ба? Тоқай тұршы. Енді шығып тұрған, а, тоқай тұршы. Блин. Мына тауып отыр тамақ. Шабуылдамап жатқан көрге кетті. Неге бірде болып қалды? Айтпашы, ана револьвер болғанша көп екен. Өлгеле. Мә. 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 О, күміспен мынау шықты. Өлгел. Маған хороший не не. Әппесе өлтіріп тастаймын сені. Менде револьвер бар. А. Мә, ата, кетші. О! О, маған қасқырдың етін әкеліп берейін ба? Қасқыр, қасқыр. Қасқырдың терісін ба? Қасқыр, қасқыр. Күте тұр. Өлі, күшті бар. Деп айтамын ба? Кет, кет, кет. Опа, мына жақта ешкім алмаған ғой, жақын жерде тұр ғой. Бәрі сияқты маған, бәрі сияқты. Ала бер, келе беріңдер, бәрі сияқты маған, бәрі. Ууу, как раз шықты мынау. Айтқаныма өзім өзім өліп қалдым. Жүгір, кәне, кеш болма, ночь приближается деп айтпа вообще. Мына қан жасайын деп жатыр. Жасашы мына. Мынаны жасашы. Блин, ағаштың бәрі су су. Давай, саған берейін деп жатырмын, кетіп қалма, пожалуйста. Yes, копье керек маған, копье, бәрін өлтіремін мен. Енді баланы құтқара аламын мен. Сал, сал магазинге. Ой, блин, алып тастап болады. Сал. Сал. Ой, бәрін неғып жағып жатсыңдар? Бәрін неғып жақпай жатсыңдар? Алып келсеңдерші бәрін. Шосы! Мынаның бәрін кім толтырды? Ақ, салсаңдар, шынсыңдар ма? Сал бәрін. Мына, мына, мына ішіне сыймайды ғой мынаның бәрі. Ой, неғып шығарып жатсың, е? Ой, жынды ма? Шығарып жатсың ғой мынаны? Ағаш сыймай ма ішіне? Бәрін сал, давай. Мә. Е, мына қатып жатыр ма, не өле? Ой, басым. Е, қарма. Не? Здесь? Здесь? Ничего, не. Ой, керемет, не жақтап қалыпсыңдар. Ей, менде револьвер бар, ей, абайлаңдар, атып жіберейін бастарыңа, құлатып тастаймын сендер. Өздерің ала беріңдер. Ей, асқырмаңдаршы, қазір жел тұрып кетеді. О, астында кетіп жатыр. Маған жақсы. Давай, енді екінші баланы құтқару керек ар жақтан. Сендер уже әлі сендер құтқарған жоқсыңдар ма? Менде копия бар ғой, бәрін айырып тастайды. Бүкілін айырып тастайды кәдімгідей. Баланың басын тадан қыртқызамыз. Е, сен не ұрлап кетті? Е, сен не ұрлап кеттің? Сен бала деген, е, сен неғып күтіп тұрсың? Е, ұрып тұрмын ғой мен. Өлмейсің ба, несің? Сен ровно басыңа тиіп тұр ғой всё. Бұндай болса сен деген, сен бессмертный, сен бессмертный, сен бессмертный, бессмертный. Ішіне кіре алмай жатырмын, прикинь, басым көтеріліп жатыр. Ой, ой, ей, басым қырылып жатыр. Артынан кіре аламын ба? Кірмей ақ қояйыншы. Оданша баланы құтқарамыз. Жүріңдер. Баланы құтқарамыз. Қасқырлар жауыз болып олар күзетіп тұр. Ал біз оларды, ал біз бала үшін револьверді құртамыз. Револьвер деген ол мықты зат қой, ол мықты зат қой. Опа. Шалбар. Кеттік. Кім бала? О, ұшақ бар екен. Ұшақты алып алайық. Ұшақты алып алайық деп ғой. Сал болды, короче, ештеңе. Ашшы, ашшы. Екі не жатыр ғой? Вентилятор. Хороший топор, хороший топор, хороший топор. Шықсы шығатын. О, револьвер. Револьверді взял. Уф, үлгерді ме? Ана түсірген жоқ мені әлі. Вообще түсірген жоқ. Е, мына жақта қасқырлардың отаны ғой, ойбай, қаш. Ана жақта мехаголовка. Ой, не дейді. Әдей. Короче, сол баяғы қатып қалу да. Қасқырлардың келгенін күтеміз енді. Қатып қалу сол тек қана қатып қалу. Неғып жүрмей жатыр, а? Ой, бля, неғып жүрмей жатыр, а? Ой, жарайды. О, жүрді. Кім бала қайда? Ой, бала қаяқта, е? Сал. Ой, ой, ой. Мынаның бізге терісі керек қой, бәрі. Өлтірді ме? Ой, ат, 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 қаш. О, канистрный бензин бак. Қаш, қаш, қаш. Қаш, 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 қаш. Екеуі алып келе жатыр мені, ойбай. Ойбай, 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 ойбай. Алып келе жатыр мені бәрі. Ей, қаш, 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 қаш. Бала қайда, соны таппай жатырмын мен. Блин, кім тістеді? Мынау келген ғой. Блин, блин, блин. Істейміз енді. Ей, бля. А ты, Джейк, я вижу, унаследовал свою странность. Бля. Надоедлив. Кстати, о Мэйбе. Если вдруг встретишь его на том самом Ема. Өліп қалдым, достар, прикинь. Ойбай, онда сіздермен болған мен, Нұрлы KZ арнасы. Сау болыңыздар.